Ассалому алейкум, құрметті көрермендер, арнамызға қош келдіңіздер. Қажымұқан Мұңайтпасұлы, қазақ халқының тарихындағы тұңғыш кәсіпқой балуан. Тұтас ғұмырын күрес өнеріне арнап, ұлан ғайыр жермен қазақ халқын бірінші болып өзге жұртқа паш еткен, өзінен бұрынғы қандастары баспаған топырақты басып, көрмеген елді көріп, өзге қазақ тақпаған күміс алтын медалдарды мойнына тұңғыш келген қазақ Қажымұқан. Орасан күштің иесі, күрестің бірнеше түрінен әлем чемпионы атанған тұңғыш қазақ алыбы. Теңдессіз өнерімен жер шарын аралаған, 54 мемлекетте күреске түсіп 48 медал олжалаған Қажымұқандай мықты 20-шы ғасырдың басында түрік халықтарының ішінде қазақты ғана болған. Ресейдің балуандарының өзінің тобында Қажымұқаннан күші асқан ешкім болмағанын да айтуға тиіспіз. Осынау әлем мойындаған, жауырны жер ескемеген, әлем балуандары жең алмаған Қажымұқанды жеңген жалғыз қазақ болған. Бүгін сол әңгімені қазақ әдебиетінің классигі жазушы Әбділда Тәжібаевтың айтуымен баяндайық. Ол кісі Қажымұқанды арнайы жолықтырып, «Қажеке, сізден күші асқан қазақ бар ма?» деп сұраған екен. Сол кезде 60-тан асқан балуан Қажымұқан көзін алысқа қадап, ойланып тұрып әңгімесін былай деп бастаған екен. «Я, болды. Мені жеңген жалғыз қазақ болды. Семейге келгенімде бір бейтаныс жігіт келіп, ассалауму ғалейкум деп сәлем бере үйге кіріп келді. Бір дізерлеп отыра қалып, нан ауыз тиді де, маған, қажаға, уақытым аз, асығыспын. Сізді қонаққа шақыра келдім. Осы қазір жүріңіз деп орнынан түрегелді. Атып тұрып, ере жөнелдім. Пәуескеге отырып, Ертіске келдік. Бір қайықшы қайығымен тосып тұр екен. Қайыққа отырды. Содан қайда бара жатырмыз деп сұрауға ұялып келем. Бірақ ішім қылпылдап қорқып келе жатқаным да бар. Сұрасам қорқып келатқанымды білдіріп қояма деп үнсіз келемін. Содан өзен ортасындағы түйе мойнақ аралына алып келді. Аралда дастархан жайып, ет аса бастады. Сонда мені шақырған жігіт себебін түсіндіргені, аға, арманым елдің даңқын көтеріп жүрген сізді бір көру, қонақ етіп құрмет көрсетіп еді. Алла бұл тілегімді қабыл етті. Енді сізден бір өтінішім бар. Мені бір сынап көріңізші. Өйткені өз күшімді сынайтын адам жолықтыра алмай жүрмін деді. Қалай сонда? Күресіп пе деп сұрадым. Я, аға, сізбен күресіп көргім келеді деп жауап берді. Аралда ағаштардың арасында таса жердегі алаңқайға бардық. Жол сіздікі, жасыңыз үлкен деп аяқтарын алшақ қойып тұра қалды. Әлгіні олай-бұлай итеремін, тартып қаламын. Тамыры терең емен секілді былқ етпейді. Тұрған орнынан қозғай алмай ақ қойдым. Қайғырған мойны да иілмей қойды. Ал енді өзің көр деп кезекті берді. Солақ екен ол бір қолыммен иығымнан қапсыра ұстады да шыр айналдырып дедектете жөнелді. Бір уақытта екінші қолымен қоса ұстады да жерден көтеріп алды. Дүние жүзінің қанша мықтысымен күрессем де еш уақытта мұндай күйге түсіп көрмеген едім. Әлгі жігіттің қолында орамалдай шелпілдеп айнала ұшып жүрмін. Бір уақытта тік көтеріп алды да жерге екі аяғыммен дің кеткізіп қоя қойды. Сосын басын иіп, тізесін бүгіп, еңкейіп тағзым етіп, «Кешіріңіз аға, жауырыныңыз жер ескемесін, жерге тимесін» деді. Менен күші асып тұрып, тағы да аға деп сыйлап жықпай тұр. Адам жоқ аралға алып келіп, ешкімді маңайға жолатпауда менің абырой дақыма сызат түспесін дегені екенін енді түсіндім. Мен қазақ болып туылғаныма, үлкенді сыйлайтын әдет ғұрпыма, оны білетін інілер барына қуанып, жүрегім елжіреп, елген басын көтеріп, құшақтап алдым. Көзімнен жас та шығып кетті. Осындай енінің көтеріп, бағын ашсам, армансыз болармын деп, жүр бауырым, менімен бірге. Дүние жүзінде саған тең келетін ешкім жоқ. Өзім аралатамын, үнемі жаныңда боламын. Дүние жүзінің балуандарын енді сен жығасың, жүр менімен бірге дедім. Сөзіме көңіліме риза болып, бірақ басын шайқады. Өмір бойы көре алмай жүрген туысын тапқандай елжіреп ағалай берді. Аға, жан аға, дүние жүзі балуандарын жығатын, қазақты әлемге танытып жүрген сіз барсыз ғой. Мен несіне барамын? Сіздің алдыңызда бөгет болмайын. Менің қазаққа сіңірген жолым басқа. Сізбен жағаласып әдепсіздік танытқым келмейді дегенді алға тартты. Содан соң екеміз піскен бір қойдың етін жеп алдық.
Ол мені үйге әкеліп тастады. Содан кейін оны қанша іздесемді таппадым. Ол кезде қуғын сүргіннің заманы еді ғой деп қарт балуан сөзін аяқтаған. Бұл дерек 1977 жылы Жұлдыз журналының 12-ші санында Әбді Тәжібаевтың есімдегілер деген естелік әңгімесі түрінде жарияланған. Шындығында Қажымұқанды жеңген қазақтың аты Ыбырай Түсіпұлы. Ақымбет керейдің ішіндегі қареке атасынан шыққан. Өз заманында ел шулатқан балуан болған деген сөз де ел арасында тараған. Әттен кеңес үкіметінің озбыр саясаты талай талантты балуан қазақ жігіттерін шығармай тұншықтырып тастағаны рас. Қажымұқан балуан сол 1000 жігіттің бірегейі ғана. Сол заманда мықты балуан жігіттер қазақ даласында көп болған. Балуан Шолақ, Қажымұқан, міне осы Ыбырай атамыз секілді жігіттер молынан болған деген. Өкінішке орай біз ұсақталып кеттік. Күрестен де алыстап барамыз.